Ұшқан құстың қанаты талатын жер жанаты Жетісуды әр апта сайын аралап, оның әсем табиғатын тамашалап келеміз. Себебі бұл өңірдің сұлулығы кез келген саяхатшыны тамсандырмай қоймайды. Әр кезде жанымыздың рахатқа бөлен, ойымызға ерекше күш-қуат алуымыздың сыры осында деп білеміз. Күнделікті күйбең тіршіліктің мезі болған жандар хабарымыздың осындай әрбір сапарынан серігіп, жан рахатын алар деп үміттенеміз. Сонымен дайын болсаңыздар, бүгінгі хабарымызды бізбен бірге тұмса табиғатымен ел жұртқа танымал Текелі қаласына саяхаттауға шақырамыз. Армысыз қадірменді көрермен. Бүгін хабарымызды біз сіздермен бірге Текелі қаласына сапарламақпыз. Шетелдік саяхатшылар бұл мекенді көбіне кіші Швейцарияға теңейді. Расымен де бұл өлкенің тұмса табиғаты, таудың саф ауасы кез келгенді тамсандырмай қоймайды. Олай болса, хабарымыздың соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Текелі қаласы Жетісу алатауының батыс сілеміндегі шатқалда теңіз деңгейінен 1600 метр биікте тұр. Қысы жылы, жазы қоңыр салқын болып келеді. Талдықорған қаласының оңтүстік шығысында 33 шақырым жерде орналасқан. 4 шағын ауданнан тұратын қаланың 33 мың тұрғыны бар. Моноқала немесе кеншілер қаласы атануының себебі 1927 жылы ғалымдардың зерттеу жүргізу нәтижесінде қорғасын, мырыш, кен көздері табылып, өндіріс орнына айналған. Жалпы айтқанда қазба байлығы мол қала. Естеріңізде болса, Ұлы Отан соғысы кезіндегі оноқтың тоғызы осы жерден шыққан еді. Ал қазір мұндағы өндіріс орындарында әктас, мәрмәр мен шунгит өндіріледі. Жетісудағы кеншілер қаласы осындай. Сондай ақ, Текелі тағы бір ерекшелігімен дараланады. Тымынды елдер арасындағы ең ұзын көше міне дәл осы қалады екен. Оған еліміздің белгілі мемлекеттік қайраткері Дінмұхамед Қонаевтың есімі берілген. Көшенің ұзындығы 33 шақырымды құрайды. Жол бойының екі жағын жағалай үйлер салынған. Ол қаланың кіреберіс тұсынан басталып, таулы қыратқа дейін жалғасады. Сөзсіз, Дінмұхамед Қонаевтың атындағы бұл көше кеншілер қаласының мақтанышы деуге болады. Таулы жерлердің жасыл желекке, жеміс-жидекке бай келетіні мәлім. Осындай көріністі сіз жай ғана Текелі көшелерінен ақ байқайсыз. Дәлірек айтсақ, мұндағы қара өрік, сары өрік, алма мен алмұртқа көзіңіз тұнады. Тұрғындар таудан жабайы бүлдірген, таңқурай, итмұрын, сиыр бүлдірген тағы басқа жемістерді теріп әкеліп, қала қонақтарына ұсынады. Кіреберістегі Сырымбет ауылы мен Текелі арасындағы жатқан 10 шақырым жердегі алқапта үлкен алма бағы бар. Бұл жемістердің дені экспортқа кетеді. Текелі Қазақстандағы туристік аймақты дамытуға бағытталған негізгі аймақтың бірі. Мұнда бұған қажетті экологиялық туризм, қонақ үй, шипажай орталықтары мен ойын-сауықтық демалыс орындары бар. Алайда бұл жеткілікті емес. Стандартқа сай болу үшін инфрақұрылым қажет. Соған қарамастан таудың саф ауасы мен мөлдір бұлақтың суы талайларды тартып отыр. Табиғат аясында демалуға келетіндердің қарасы жылдан жылға артып келеді. Текелі қаласы өзінің орналасқан жеріне, мына тұмса табиғатына көз тоймайтын тамаша жерде орналасқан. Таудың етегінде мына Жоңғар алатауының жағалауында орналасқан. Сол мына Жоңғар алатаудан ағып жатқан үш өзеннің бойында орналасқан. Өзі бір мынау тау шатқалдарын ұзын созылып жатқан қаланың бірі. Ол жер жанат Жетісудағы Алматы облысындағы ең жауһарындардың бірі болсын деп айтсақ қателеспеген болар едік. Себебі өте қысы қолайлы, жазы салқын, қоңыр салқын. Сондықтан туристердің келіп қыдырып, демалып, осында табиғат тамашалап кететін тамаша жер. Сонымен қатар инфрақұрылымдар да қазір бірте-бірте дамып келе жатыр. Бүгінгі таңда 12-13 инфрақұрылым бар, 7 қонақжай бар, 2 қонақ үйі бар, мынау Текелі санаторий профилакториясы бар. Сонымен қатар көптеген қазір мынау демалатын, ойын-сауық жасатын
қалай деді, комплекстер, кешенді сондай шаралар ұйымдастырылып, жасалым жатыр. Біз түсірілім тобымен Қаратал өзенінің жағасында орналасқан ардагерлер саябағына ат басын бұрдық. Мұнда Ұлы Отан соғыс ардагерлерінің құрметіне арналған ескерткіш бар екен. 2016 жылы қайта күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген саябақ бүгінде қаланың көрікті жеріне айналыпты. Күндіз күмістей, түнде алтындай болып ағатын Қаратал өзені Текелі қаласынан бастау алады. Жалпы Қаратал, Текелі, Чажа, Қора үш өзеннің қосынан пайда болады. Дәл бір осы жағалаудан үш өзеннің бір жерге түйіскенін көруге болады. Ал төмен қарай үлкен Қаратал өзені ағып жатыр. Құрметті көрермен, бұл мона қалада балалар мен жасөспірімдер туризміне ерекше көңіл бөлінген. Яғни еліміздің көп қалаларында кездесе бермейтін балалар мен жасөспірімдерге арналған арнайы туризм және өлкетану орталығы жұмыс істейді. Дәл қазір біз сол ғимараттың алдына келіп тұрмыз. Олай болса, ішке кіріп танысайық. Ассалому алейкум. Балаларыңыз қалай? Текелі қаласына қош келдіңіздер. Текелі қаласының балалары мен жасөспірімдер туристік және өлкетану орталығы 2015 жылы ашылған. Орталығымызды көріңіз, жүріңіздер. Бұл мақсаты жаңағы оқушыларға қосымша білім беру бағдарламалары арқылы білімге деген мұқтаждығын қанағаттандыру. 570 оқушы сабақтан тыс уақытында келіп өз білімдерін алады. Орталығымыз 3 бағыт бойынша істейді. Ол туристік, өлкетану және спорттық бағыт. Спорттық бағыт бойынша бізде туристік көпсайыс, жартас көрмелеу және бағдарлау деген үйірмелеріміз. Туристік бағыт бойынша жаз мезгілінде оқушыларға әртүрлі қызықты және танымдық экскурсия. Ол яғни қосымша білім дегеніңіз сол жаңа туристік бағытында спорттық өлкетану бағытында. Мына балалар? Мына жерде осы залда қазір жартас көрмелеу, бұл жерде балалар жаңа қиындыққа шығып жатыр. Жаңағы айтып отырған жартас көрмелі бұл олимпиаданың бір түрі ғой, болсын сол себептен бізді ойлаймыз келешекте сол біздің Текелі қаласының оқушылары сондай жарыстарға қатысады деп. Мұнда балалар қай жастан бастап қатысады? Негізі жартас көрмелуге екінші сыныптан балалар қатыса береді. Біздің ерекшелігіміз орталық жаңа біз балабақшамен бастап жұмыс істейміз. Балалар мен жасөспірімдер туризм және өлкетану орталығы үш бағыт бойынша жұмыс жасайды. Балалар мектептен тыс уақытта спорттық туризм және ғылыми жұмыстармен айналысады. Спорт түрлері бойынша бағдарлау және құзға өрмелеумен жаттығады. Ал жазғы демалыста туристік және танымдық экскурсия ұйымдастырылады. Өлкетану бойынша археолог мамандарымен қазба зерттеу жұмыстарына да қатысады. Мұнда екінші сынып оқушысынан бастап 18 жасқа дейінгі балалар қамтылған. Мемлекеттік мекеме болғандықтан үйірмеге қатысу тегін. Спорттық бағыты бойынша біз әртүрлі жарыстарға қатысамыз, жаңа облыстық республика биыл халықаралық жарыстарға қатысып бірінші орынға ие болдық. Қазіргі таңда осы биыл біздің орталыққа 5 жыл болды, 5 жылдың ішінде біз 15 спорт шеберінен үміткер оқушыларымыз қол жеткізді. Және енді өлкетану бағыты бойынша оқушыларымыз ғылыми зерттеу жұмыстарымен айналысады. Әрдайым жаңағы дарын, зерде, гүлденевер, Қазақстан деген облыстық республика байқауларға қатысады. Ол жаңағы ғылыми зерттеу жұмыстары жасау үшін жаз мезгілінде жаңағы оқушыларға біз экспедиция ұйымдастырамыз. Сол экспедиция барысында балалар материалдар жинайды, соны және дарын, зерде, гүлденевер, Қазақстан деген әртүр байқауларға материалдан құралады. Иә, балалар көше кезіп құрбосқа уақыт өткізгеннен гөрі осында үйірмелерде жүргені дұрыс. Бұл бір жағынан баланың тәрбиесіне де оң әсерін бермек. Спортпен шұғылданып шынықса, түрлі танымдық жұмыстардың арқасында білімі де артады. Сәлем, қаңғылай. Жақсы. Атың кім болады? Ажар. Ажар. Ажар, сен жартасқа өрмелеумен айналысып жүрген қанша уақыт болды? Екінші жыл. Екінші жыл? Өзіңе ұнай ма бұл? Иә, өзіме ұнайды қатты. Осы уақытқа дейін бір жарыстарға қатыстың ба? Иә, қатыстым. Мына жақта көп сайнағайындар болды. Места занимала тоже. Үшінші орындар, екінші орындар алғам. Қатты биікті бағындардың сен, жартас көрмелі ба? 7 метр. Ең жоғары биіктің әзір болса, иә? Қазір мынаны оңай бағындыра аласың ба? Иә. Көрсетші бізге. Жарайды. Қорқынышты емес па? Жоқ. Thank you.
Бәрекелді, Ажар, жарайсың. Жалпы бұл спортпен айналысып жүрдің, жарақат ондай ештеңке алмадың ба? Алдым. Алдың ба? Иә. Бірақ соған қарамастан да қайта келіп қатысып жатсың, иә? Иә, қайтып отырмын, потому что мне это интересно, маған қызық ол. Бәрекелді, саған онда сәттілік, тек жарыстарды жеңіске жетуіңе тілектеспін. Рахмет. Осындай әсем табиғаттың ортасында орналасқан Текелінің туристік қалаға айналатын мүмкіндігі зор. Жыл сайын келетін саяхатшылар үшін арнайы бағдарламалар ойластырылып, демалыс аймақтары қызмет көрсетеді. Мәселен, еліміздің олимпиада жеңімпаздары арнайы дайындықтан өтетін сауықтыру орындары мен спорт кешендері бар. Қала аумағындағы оқу-жаттығу жиындарына арналған спорт мектебінде 11 спорт түрімен айналысуға мүмкіндік бар. Мұнда тіпті елімізге танымал спорт жұлдыздары келіп, жарыс алдындағы оқу-жаттығуларын өткізеді. Бізде көптеген оқу-жаттығу жиындары өтіп тұрады осы Текел қаласында. Бұл Алматы облысының оқу-жаттығу жиыны емес, тоғы Қазақстан бойынша көптеген спортсмендер келіп тұрады. Бізге атақты штангистар Илья Елиннен бастап, Чинчан Ло өзіміздің, қаз өзімізде ол кісілердің артынан өсіп келе жатқан спортшыларымыз бар. Ол Оля Пастухова, Савельев Анатолий, Аулбек Айгерім деген спортшыларымыз бар. Енді биылғы 2020-дағы олимпиадаға дайындығымыз өте жақсы. Бұйырса осы спортшыларымыз іріктеулерден өтіп атса, олимпиадаға путевка алады деген үміттеміз. Текелінің туристік әлеуеті жоғары. Табиғаты жаз бен қыста бірдей қолайлы. Әсіресе бұл жер қысқы демалысты ұйымдастыруға өте ыңғайлы. Мұнда шаңғы теуіп, шанамен сырғанап, таудың саф ауасында тыныстап қайтуға мол мүмкіндік болады. Тау шатқалымен жоғары қарай көтерілсеңіз, Текесу тау шаңғы базасын алып барады. Өкінішке қарай жолдың тайғақ болуы себебінен біз шаңғы базасын тамашалай алмадық. Ал онда ол жаққа демалушылар қалай жетіп жүр екен? Бізді мазалаған осы сауал еді. Тау шатқалында шаңғы тебу базасы жұмысын бастап жатыр. Енді біраз оған инвестиция керек болып тұр. Жолын тартып, әртүрлі инженерлік желілер тартып беретін болсақ, ол жерде дамып кететін шығар деп. Сондықтан экотуризмді дамытамыз деп жаңағы осында біраз кәсіпкерлер қолға алып жатыр. Келешегі, болашағы үлкен, зор, потенциалы жеткілікті. Сондықтан туризмді дамытуға барлық мүмкіншілік бар. Текесу шаңғы базасына тек жол талғамайтын көліктермен бара аласыз. Не болмаса ауа райының қолайлы болғанын күту керек. Онда шаңғы тебетіндерге арналған екі алаңқай бар. Бірі енді бастағандардікі, ал екіншісі шаңғы тебу тәсілін жіті меңгергендерге арналған. Олар қырдан алдыға қарай 1,5 шақырымға жуық еркін сырғанай алады. Нағыз адреналинді қажет ететін жандарға таптырмас жер. Текесу базасына тік көтеріле алмаған демалушылар шаңғы тебу үшін Текелі қаласынан шамамен 15 шақырымдағы Тау Жетісу шаңғы базасына келеді. Бұл жаққа жету қиындық тудырмайды. Сондықтан бұл мүмкіндікті мүлт жібермей, шаңғымен сырғанап қайтуды жөн көрдік. Құрметті көрермен, дәл қазір біз Тау Жетісу тау шаңғы базасына келдік. Оның ішінде шаңғыны жалға беретін арнайы орынға келіп отырмыз. Енді шаңғыны қалай таңдау керектігін көрсететін боламыз. Демалысты қалай естен кетпестей етіп өткізуге болады? Ол үшін шетелге шығу міндетті ме? Жоқ әрине, ондай мүмкіндік өзімізде де бар ғой. Әрине, әзірге біздегі демалыс аймақтарын Австрияның ең үздік шаңғы курортымен салыстыруға болмайды. Алайда болашақта бұл олқылықтың орны толар деген үміттеміз. Құрметті көрермен, бұл жерге келгенде міндетті түрде аяғыңыздың өлшемі мен және бойыңызды салмағыңыздың қанша екенін айтып ескертіңіз. Соған қарай сізге шаңғыны таңдап береді. Менің бойым 174, аяғымның өлшемі 41. Салмағым 85. Мінекей, өздеріңіз көріп тұрғандай, мына аяқ киімдер өте қатты, пластмассадан жасалған. Сол себепті аяғыңыздың өлшемінен бір өлшем артық алған жөн. Сонда аяғыңызды қыспайды.
кең болса, артық етпейді. Міне, керек жарағымызды барлығын алып болдық, енді үстімізге киіп, алаңға шықсақ болады. Бұл жер бір уақытта 70 шұптан аса шаңғы мен сноубордтарды жалға бере алады. Табыр ескеретіні, мұнда шыққанда суыққа төзімді, суға шыдамды киімдеріңізді ұмытпаңыздар. Және қауіпсіздік ережесі сақталу керек. Егер алғаш келген болсаңыз, міндетті түрде арнайы бас киім мен көзілдірікті беруін талап етіңіз. Сондықтан шаңғы мен сырғанамас бұрын нұсқаушының сөзіне құлақ асыңыз. Шаңғыны алдыңызға бір қатарға қойыңыз. Одан кейін бір аяғыңызды іліндіріңіз. Ілінді ма? Енді екіншісін киіңіз. Киіп болсаңыз, кері қарай жүріңіз. Міне, мана қазір арқан сізді жоғары қарай алып барады. Оған сіз отырып алмауыңыз керек. Тікеңізден тік тұрып, ұстап тұрасыз. Жоғарыға жеткеннен кейін екі аяғыңызды түзу ұстап, тек тізеңізді бүгіп алдыға қарай иілесіз. Оның түк қиындығы жоқ. Тау шаңғы базасындағы қызметкерлердің айтуынша, түнде болған дауылды боран алаңдағы қарды ұшырып әкетіпті. Сол себепті сырғанауға аздап кедергі болды. Алғашында тепе-теңдікті ұстап тұру өте қиын екен. Әсіресе аспалы арқандармен жоғары қарай көтерілу оңай емес. Бұл да бір спорт түрі болғандықтан алғаш келген адамға оңайға соқпайды. Қиын әрине. Құлап қалмас үшін үнемі тепе-теңдікті сақтап отыруға жет екен. Дегенмен, ынталансаңыз үйреніп алуға әбден болады. Шаңғы мен сырғанауды игергіңіз келсе, мамандардан ақылы түрде сабақ алуға болады. Ол үшін кем дегенде 7 сабақ алу керек дейді. Бізде нұсқаушылар сағатына 3000 теңгеден шаңғымен сырғанауды үйретеді. Мұнда негізі 9-10 жас аралықтағы балалар 1 сағатта үйреніп алады. Ал ересектер 1 аптадан аса, 10-15 күнде әрең үйреніп жатады. Қыздар да тез үйреніп кетеді. Тек құлшыныс болса болды. Шаңғы базасына күніне 45-50 адам келеді. Демалыс күндері саяхатшылар саны 3 есе көбейе түседі. Бағасы да қол жетімді. Шаңғыны 3 сағат қалсаңыз 1500 теңге. Ал сырғанайтын резеңке балон 1000 теңгенің айналасында. Жетісу жері табиғатының әр алуандығымен дараланады. Бізде аспанмен таласқан тау да, шөл де, көл де бар. Осыған сай демалыс аймақтарының да түр-түрін тамашалауға болады. Жетісуға келген саяхатшының жазда, күз бен қыста да жақсы демалуға мүмкіндігі мол. Сенбесеңіздер, Текелі мен оның айналасындағы осындай көрікті жерлерге келіңіздер.